Дәурен, студиямызға қош келдіңіз. Өңірлер дамыту 2020 деп отырмыз ғой. Бағдарламаның іске қосылғанына біраз болды. Енді алдын ала қорытындысын шығаруға болатын шығар, не айтасыз? Өңірлер дамыту бағдарламасы өзі 2014 жылы бекітіліп, 2020 жылға дейін іске асылатын етіп жоспарланған. Енді бір жыл уақытымыз қалды. Енді 14 жылы бұл бағдарлама өзі бірнеше бұдан бұрынғы бағдарламаны қамтыды өзіне. Яғни ол негізінен инженерлік инфрақұрылымды дамыту бағдарламалары, мысалы Ақбұлақ бағдарламасы, қолжетімді баспана және тұрғын үй коммуналдық шаруашылықты жаңғырту дейтін бағдарлама болған. Осы үш бағдарламаның өзіне осы өңірлер дамыту бағдарламасының ішіне енгізілді. Кейін қолжетімді баспана ол бөлек, нұрлы жер бағдарлама бөлінді. Енді алдын ала нәтижелеріне келсек, бұл бағдарлама соңғы үш жылда мысалы 1,2 триллион ақша бөлінген бұл бағдарлама. 99% игерілді. Бұл бағдарлама бойынша енді үш міндетті айтып өтейін. Бұл біріншісі мысалы территориалды даму дейді. Екіншісі тұрғын үй коммуналдық шаруашылықты жаңғырту. Үшіншісі сапалы ауызсумен қамту. Әр осы міндеттер бойынша өзінің нәтижелі көрсеткіштері айқындалған, белгіленген. Олардың бәрі орындалуда. Мысалы бір-екі мысал айта кетейін. Мысалы сапалы ауызсумен қамсыздандыру бойынша мынандай көрсеткіш бар: орталықтандырылған желіге қолжетімді ету. Мысалы қалалар бойынша 15 жыл 87% болса, яғни сумен қамту көрсеткіші. Иә, бізде 87 қала, мысалы қалалардың 87% сумен орталықтандырылған желілермен қамсыздандырылған болатын. 15 жылы қазіргі көрсеткіш 94%, яғни 7%-ға өсті осы бағдарламаның арқасында. Ал енді 2020 жыл бұл көрсеткіш қандай болу керек мысалы? 2020 жыл одан әрі 95-96 болады. Яғни бұл кейін 30 жылға дейін түгелмен қамтылады деп. Енді ауылдық жерлерге тоқталайық. Ауылдық жерлерде ауылдардың санымен қарағанда 15 жылы 51% еді орталықтандырылған желілер бар ауылдар. Қазіргі таңда 57.4%, яғни 6%-ға өсті. Бұл енді ауылдардың санымен алғанда. Егер ауылда тұратын халық санына шаққанда, 81% ауыл халқының 81% орталықтандырылған желілермен қамсыздандырылған. Яғни ол мысалы ауылда 7.7 миллион тұрса, оның 6.2 миллионы орталықтандырылған желілермен қамсыздандырылған. Кейбір ауылдарға керек емес мысалы орталықтандырылған жер. Оның өзінің нелері болады, модульдері қоюға болады. Ол кейбір ауылдар мысалы алшақ шалғай жатқан ауылдарда оның тиімділігі бәрі есептеледі ғой, соған байланысты сосын кейін шешім қабылданады. Енді бағдарламаны орындауда осы өңірлердің белсенділігі қандай? Мүмкін кейбір өңірлер жаңағы берілген тапсырмаларды асыра орындаған шығар, кейбіреуі мысалы қалып бара жатқан шығар мерзімінен. Иә, қандай да бір статистикалық мәліметтер бар шығар қолыңызда? Енді мен былай айта кетейін, әр міндет бойынша мысалы әр өңірдің белсенділігі әртүрлі деп айтуға болады. Мен мына өңірлерді былай аймақтарды айта бермеймін, мына аймақ әлсіз болып отыр, мына аймақ алда депті. Бірақ мысалы бізде бағана айттым, территориалды даму бойынша оның ішінде бізде мысалы агломерациялар бойынша нелер бар, іс шаралары бар. Моноқалалар, шаңғалар дамыту бойынша сосын дипломмен ауылға дейтін бағдарлама бар. Осының бәрі осы бағдарламаның аясында. Әр осы дипломмен ауыл бойынша әр аймақ енді ақшаны толығымен игереді. Мысалы 100% игереді, өте жақсы орындалып жатқан жоба осы бағдарлама аясында. Моноқалалар бойынша алсақ, мысалы Қазақстан 87 қаланың 27 қаласы моноқала. Моноқала деген сол бір өндіріске тәуелді қала. Ол өндірістің мысалы хал жағдайы жақсарса, қаланың хал жағдайы жақсарады. Егер бір конъюнктураға әлде бір себептермен
әкәсіпорынның жағдай төмендесе, яғни ол халыққа да, сол қаланың халқына да әсер етеді. Сол бойынша, мысалы, бізде зәкірлік жобалар дейді, яғни сол кәсіпорын орнынан бөлек бір шикізатты емес өндіріс құру. Соны зәкірлік жоба деп айтамыз. Әр аймақтың... Бір өндіріс орнына тәуелді болып қарық қалмайтын да? Yeah, тағы екінші, үшінші өндірістер ашу. Да? Yeah. Ондай, әрине, ондай алпауыт өндіріс болмаса да, мысалы, Теміртауда ArcelorMittal. Әрине, екінші ArcelorMittal ашу енді не емес қой. Бірақ жұмыс орындар ашу үшін тағы басқа өндірістер ашу, соны зәкірлік жобалар дейміз. Сол жобалар бойынша, әрине, бізде мысалы, қазір 57 жоба, 27 қалада 57 жоба асырылып келе жатыр. Нақты мысалдарға тоқталсақ, бір-екі жобаны атап өтесіз. Мысалы, осы бағдарлама басталғалы, мысалы, Степногорскіде көкөрт кислотасы, дейді? Қышқылы. Қышқылы зауыты ашылды. Кейбір, не, екі бастуды, не темір жол бойынша кәсіпорын ашылды. Тағы осы моноқалалар бойынша, мысалы, жеңілделген бір жағдайлар жасалды бизнеске. Атап айтсақ, мысалы, Қазақстан бойынша, егер бизнес ашса, 7% субсидия қылуға болады, моноқалада 10% субсидия қылады. Мысалы, сіз 14%-ға алсаңыз, сіз үшін банкке, моноқалада емес, басқа жақта болсаңыз 7% мемлекет төлеп береді. Моноқалада болсаңыз, 10% мемлекет сіз үшін төлеп береді банкқа. Сонда сіз банкқа 4% төлейсіз. Бұл не үшін істелінген? Өйткені моноқалалар енді шағын, көбісі шағын қала ғой. Болғандықтан моноқаланың экономикалық тиімділігін арттыру үшін, ұтымды болу үшін, мысалы, соның өзінде, мысалы, Қарағандыдан кейбіреулер Теміртауда кәсіпорын ашқанға осыға байланысты құмар. Сондай да жайттер бар. Ынталандыру ғой халықты. Ынталандыру, иә. Осы экономикалық несін өсіру. Енді бастамасы жаман емес. Мысалы, алғашқы нәтижелермен алдын ала танысып өттік. 2020 жылы міне таяқ қалды дедік. Одан басқа бағдарлама ұзартылуы мүмкін бе әлі де? Енді былтыр мемлекеттік жоспарлау жүйесін жаңартылды. Былтыр жаңа жүйесі бекітілді. Және биыл стратегиялық Қазақстан Республикасының 2025 жылға дейін стратегиялық жоспары бекітілді. Енді осы екі тағы да келесі жылы бізде бір аймақтар дамыту бойынша үлкен стратегиялық құжат бар. Болжамды схема деген. Территориалдық дамудың болжамды схемасы. Ол келесі жылы 30 жылға дейін ұзартылған схема бекітілетін болады. Осы үш құжатқа сәйкестендіру үшін, әрине, мен өз ойымды айтайын, енді мен ойымша келесі жылы біз жаңа бағдарлама қабылдану мүмкін ұзартылған. Яғни қазіргі бағдарлама 20 жылға дейін болса, келесі бағдарлама 25 жылға дейін болуы мүмкін. Енді біз қазір нақты айта алмаймын, мен болжам. Енді осы бағдарлама аясында урбанизация мәселесіне тоқталып өтсек, өйткені уақытымыз бар екен, енді бұл да бір үлкен ауқымды мәселе, Қазақстандағы, енді мысалы, еліміздегі проблемалардың бірі десек те болады. Ал бағдарлама аясында осы ауылдан моноқала дейміз, моноқаладан үлкен қалаға көшіп жатқан адамдар үшін жағдай жасау көзделген. Осы қалай қамтылған жалпы құжат аясында айтып өтесіз бе? Енді бүгін, мысалы, бағдарлама үкіметтің отырысында мемлекеттік деген мәртебеге ие болды. Бірең-саран біз өзгерістер енгізді, кейбір индикаторларды өзектендірдік. Және осы өзгерістер енгізген кезде біз урбанизацияға көп назар аудардық. Өйткені ол мән беретін мәселе. Себебін айтайын. Мысалы, соңғы 10 жылда Қазақстанның халқы 15% өссе, қалалардағы тұратын тұрғындардың пайызы 25% өскен. Яғни қалаларда халық саны жалпы елдің халық санынан белсенді түрде өсіп жатыр. Көбірек өсіп жатыр. Бұл яғни урбанизацияның өтіп жатқанын белгісі. Ол дегеніміз неге? Өйткені Қазақстанда, мысалы, урбанизация деңгейі 57%. Мен сізге айтайын, мысалы, дүниежүзінің 30 ең дамыған мемлекеттің урбанизация деңгейін алсақ, олардың көпсі 80-90%. Дүниедегі ең дамыған мемлекеттеріндегі урбанизация несі деңгейі 80-90%. Яғни, сіз, мысалы, дүниедегі мемлекеттерін бәрін алсаңыз, Африка сияқты мемлекеттерде 40
аргиц 50%, дамыган Европа, Канада, Жапония деген мемлекеттерде 80-90%. Бул дегенбиз, яғни мемлекет егер алға жылжыйм десе, бір озық технологияларды дамытам десе, халыққа жағдай жасайым десе, халықтың сапалы өмір сүру деңгейін өсірем десе, яғни урбанизация үлкен мән беру керек. Урбанизация деңгейін өсіру керек. Өсіргенде ол урбанизация былайда-былайда болады, бірақ ол не реттелмеген түрде болады, не реттелген түрде болады. Сол реттелген түрде болу үшін біз осы бағдарлама осындай өзгерістер енгізіп отырмыз. Яғни біз 87 қала бар болса, сол 87 қалаға біз мысалы сараптама жасап, соның ең деген мысалы 18-20 қаласы осының айналасында халық саны өседі деп жоспарлап, ендігі мәселе осыған басымдық, приоритет беру бойынша біз кейбір нелер бағдарламада ескердік. Көп қалалар әрине шалғай орналасқан, көп қалалар мысалы совет заманының қалған қалалар, шағын қалалар шалғай орналасқан, бір не бір не атады, жерде байлықтарға байланысты, мұнай ма немесе пайдалы қазбаларға тәуелді қалалар. Ол енді айналасында бір үлкен қала болмағандықтан олар бойынша енді әрине ұзақ мерзімге қарағанда, ұзақ мерзім жоспарлағанда әрине үлкен мәселе, оны да қарау керек әрине. Бірақ енді біз бізде озық қалалар болу керек, соған біз мән бердік. Енді өзіңіз айтып өттіңіз ғой жаңа, сапалы өмір сүру деңгейін арттыруымыз керек деп. Мысалы осы ретте енді ол дегеніміз не? Мектеп салу, аурухана салу, жағдай жасау жалпы, халықтың сол жерде көшіп келген адамға өмір сүру үшін. Сумен қамтамасыз ету, электр, газ, жылу, әрине мектеп, әлеуметтік инфрақұрылым, инженерлік инфрақұрылым, ең басты әрине баспана. Ең басты баспана, өйткені мысалы баспана көп салынатын қалаларға миграция пайда болады бірден. Мына елде мысалы баспаналы болам десе, мысалы осы қалада, осы қалаға көшіп келеді халық. Мына елде баспаналы салынса, сол қала дамиды. Баспаналар аз салынса, ол қалада қайта басқа қалаға көшіп кету мүмкін. Ең басы осы баспана мен жұмыс орны. Түсінікті. Енді өкінішке орай уақытымыз аяқталған екен. Енді ше студиямызға уақыт бөліп келгеніңізге алғысымызды білдіреміз. Сау болыңыз. Рахмет. Сіздерге рахмет. Құрметті көрермен, естеріңізге салайық, Қазақстан Республикасы ұлттық экономика министрлігінің өңірлік даму департаментінің директоры Дәурен Жанбайбек студиямызға келіп тұшымды ойымен бөлісті.